Продюсер Баяна Лагозова тағы да фильм түсіруде. Қыс мезгілінде алғашқы мюзикл түсірген продюсер енді мелодрамаға бет бұрды. Нақтырақ айтсақ, «Махаббат станциясы» картинасының жалғасын таспалауда. Ол «Станция судьбы» деп аталады. Ондағы басы рөлдерді Айдигер Махутова мен Асхар Ильясов сомдайды. Сондай-ақ Лагозова ханымның өзі де төбе көрсетеді. Аталмыш туынды осы жылдың соңында жарқа шықпақ. Ал күні кеше фильмнің тарелка сындыру рәсімі болды. Рада всех приветствовать, потому что со многими уже не первый проект, уже даже и не пятый, вместе работаем, поэтому нам очень комфортно, потому что замечательная команда. Рада приветствовать наших главных героев. Мы на вас делаем большую ставку. Очень хочется, чтобы вас полюбили зрители. Ендеше Баян ханымға ГАКУ арнасы сәттілік тілейді.